сендермен ойбай сәлеметсің мұқтымдық сендермен конечно мен Арнұр енді біз Майнкрафт ойнаймыз және мен выживание ойнаймын. Кім әшейін көргісі келген адамдар және подписчиктерім көріңіздер және подписка мен лайк басуды ұмытпаңыздар. Осы видеоға 200 лайк жинасаңыздар екінші частьта шығады. Және біз 989-ден ойнаймыз. Өйткені құбыртқымды анағына мен бүгін қарасам бір обсидиан тұр. Обсидиан тұр екен сөйтімді ішіне не екенді кірпішті не екенді құрақ басам шықтым ерден. Қолымды тесік көрген. Және біз егерде көп лайк жиналса біз мен түрімді көруге болады. Біз 3D камера алып челлендж заброшка қылып түсіреміз. Мен үшін түрімді көре алмайсыз, өйтеміз шарп аузымызға бірдеңе тауып аламыз. Бірақ денемді көруге болады. Сол Майнкрафтта Roblox-тың ойнай бастады дейді, мен баспадым. Жарты бала басады. Мен 40 дұп болдым жақ. 40 дұп болдым енді. 44 дұп болдым. Және біз қазір мен қолым домақты өткен жоз. Мен жерге қолға соғайын, бірақ біз кетеміз. Жүгіреміз оспалардың арасынан бұрылып, қисықтап, секіріп, жабысып. Және мен мына жерде кукамды кім көрдік. Сол кукама қап мен скинімді көруге қаптыңыздар кукама. Кукамды көрдіңіздер ма? Biz degizimiz және біз ойнаймыз. Бұлақтан негізді алып жүргіз болып тұрбық. Және бір бананын бір мұзға келгем. Что белый мектеп дейсіз қанышты. Үшке түрдім. Соң ол не тұрды дейсіз болып. Және мен мұнатқа білемін, бірақ седло жоқ. Өткенде комментария жазыңыздар, седло бар деп. Седло қайт жасауды жазыңыздар. Мен де жазып кеттім. Сол не пещераға келдік. Ау. This work. Сондай бақ 150 лайк жинаңыздар. Сол кезде мен ана Майнкрафттың ағам екеуміздің үшеуі соғым. Ағам екеуміздің екінші частьін шығарамыз.
Komisi malçı. Biz uygulamadan bilgimiz. Ama ben olacak. Şimdi biz kazmadık. Uygulama onu. Absürt uygulama. 38 uygulama mı alalım? Kümleyecek. Umarım bu videonun da yeni şeysi var. Yıldızı var. İnanmadım. Arkadaşlar Clash of Clans bir oyun var. O soğuyan kızlıklı oyun basmamızda. Yani Clash of Clans kızlıklı oyun diyoruz bunu. Şimdi biz meşalesi yaparak Cabin Beach Gas release. Demo degen oyun var. Komutanlık. Şu video basında Ahmet'e vereceğim. Abone olmayı oynayamayım. Var bu canım. Oynayalım. Bu da burada oyunda oynayalım. Cazayım da evet. Sağlam mısın? Bir çıktı. Cazasını da muhabbet. Ben de internet basarım. Permit kop. Güzel yani bırak bu. Hoş bu. Komutanım baş goblin ama minde kaçıklan zonim. Ben canlamasın. Bak kişiden algınlasam. Yani benim adım Arnur. Yok yok mu? Kaç işinci tıkı. Dönüş tıkı vaktim. Bizden azdık. Bu yapmasam. Böyle başlayayım. Nağına basalım. Benim de YouTube videomda. Kağız koyduk adamlar. Kağız koyduk. Muzga koyduk. Muzga koyduk. Kağız koyduk. Kağız koyduk. Внимание, говорили, бля, ну, вы, в общем, подвигаться, что ли. У нас хотела команда. Официально готовим, да. Пошли. Грифер гад. Местный клуб онлайн. Он снова за Грифер гад. Ну, тоже тажлыкынан иді. 5 доллар сатты. Алмазный не 5 доллар киіммен подастырым. Және мен тамаша аткам. Biraz ne yapıyorum abimde şey artık. Sonunda kız bağırırsın bek. Bütün geçimleri basayım. Yine de
Ortamda metili patates değil mi? Ne olacak? Ya ben yo makul çıkıldık yo mağdaya konuştuk. Şimdi biz kas video bitelim. Bakmaya bak. Hey konuştuk. Niye bunu? Ben yaştım. Mene. Ne oldu? Anlayabiliyorum. İspanyolca'da. Ok. Tak. Kıştım. Моя его буквально средства. Ну, чтобы прыгнуть. Быстро нажмите 2 раза, чтобы бежать. Здесь будет бежать. Быть создание. Ну, пошел, давай. Курить. Ну, пошел, давай. Aşamadım da silik. Şimdi Minecraft'ta modunda yeneceğiz. Harcalıkta arkadaşlar. Так, benim o kaskı uzat. Tak, kılmıştım değil mi? İyi takıyorum. Zombi çıktığımız. Tak, şimdi kişinin zamanında salbımız söz konusu. Şimdi yeneceğiz söz konusu. Yüzlerce insanımızı